Қазақ әні, қазақ өнері қашанда құбылысқа бай, қадірі биік. Құбылыс дейтініміз сол, әр өнерпаз өнерге өзгеше өң береді. Қадірі биік дейтініміз де бекер емес. Олар салған сара жол тамсандырады, тарих төрінде тұрады. Бұл, бұлбұл көмей әншілер үшін биік баға. Ал көзі тірісінде атасқақтаған мұндай талант иелерінің бірегейі Роза Бағланова еді. Роза Тәжібайқызы Бағланова. Бұл туғанына 100 жыл толатын қазақ әнінің күміс көмейі турасында ел арасында аңыз да әңгіме де көп. Роза десе әуелі әні артынан әдемілік ажары сөз болады. Бағланова дегенде басына қонған бағы талант творчествосы ауызға орнады. Брестелігінде әншінің өзі өзге елдің сахнасына шыққанда сырдың ерте көктемдегі қызғалдағын теріп жүргендей шаттанамын дейді. Иә, ол бір сыр елі ғана емес, күллі қазақ жұртының, кеңес халқының бетке ұстары болды. Оның таланты туралы Бельгиялық Дестандарт газеті 1949 жылдың қарашасында «Құмырсқа бел, жайнаған жанарынан нұр шашқан шығыстың қыпша бел періштесіне ешкім теңгелмейді» деп жазған. Бұл Бағланованың Будапештте даусы ғаламды шарлап, аспанда қалықтаған, сөйтіп бас бәйгені қанжығасына байлаған кезеді. Сол кезеңдерде қазақ деген кім деп Корей Еуропа көрермені де кеңестің картасына қарайлай берді. Ал сахнаға сәні жарасқан әншінің ойнақы, байырғы халық әнін нақышына келтіре орындауы миллиондардың ықыласын оятты, жүрек пернесін дөп басты. Әншіні әуелі әдепкідей танып алсақ, ол 1922 жылы Қызылорда облысында дүниеге келеді. Әже өнегесі шеше тәрбиесін бойына сіңіріп, бой жете бастаған шағында ел басына аумалы төкпелі кезең орнап, Тәжібай отбасы Ташкентке қоныс тебеді. Өнер жолы осы өзбек жерінде басталған әнші 1941-де Мәскеуге консерваторияға шақырту алады. Дегенмен сұм соғыс мақсат, мұрат, арман қиялға да шектеу қойған еді. Шын талант тасада қалмайды, ал әуен, саз о баста адам жанына дәру көңіліне медеу болу үшін пайда болған ба дейсің. Өйткені соғыс таласында да ән шырқалды, оны Роза шырқады. Айтпақшы, Бағланова шырқағанда бабы келіскен Ақ Самара городок та майдан даласында мың қайтала орындалған осы кезеңнің жарқын естелігі еді. Әлем даралады Роза. Біз білген Роза. Барлық жерде қазақтың Роза Бағлановасы. Ақ Самара городок деген әнімен ол тіпті кез келген ұлттың жүрегінен орын алды. Розаны көрген адам айналасынан да кете алмайды. Өзіміз кездескенде көргенде қарай бергіміз келеді, қарай бергіміз келеді, қарай бер. Сондай бір ғажайып ерекше жаралған жан еді. Ән мен сәннің Розасы. Жер бетінде ол бармаған ел, ән айтпаған сахна аш шығар сірә. Мәселен, Бағланова бір ғана 1957 жылдың өзінде әлемнің 12 мемлекетінде концерт қойыпты. Жүрген жерінде қазақтың әнін ғана емес, ұлттық киімін, салт-дәстүрін дәріптей жүретін өнерпазға тамсанғандар, тәнті болғандар көп. Ол заңдылық. Ал сол қатарда кеңестік кезеңдегі әскери қолбасшылар, мемлекет қайраткерлері мен атағы-дардай азаматтар да болды. Көп әншіге бұйыра бермейтін іссапарлардың бірінде Сталин оның қос бұрымына мақтау айтса, Елизавета патшайымда тыс қалмаған. Ол қазақ әйелдерінің киген киіміне қарап ақ олардың қандай халық болғанын аңғаруға болады. Бұл киім байлық пен талғамдан қартады деген екен. Өзін қонақ етіп өнерін сүйген көпшілікке, оның ішінде әлем жұртына деген айрықша қаласын Роза әнімен жеткізді. Жай ғана ән айтып қойған жоқ, барған елдің басты-басты әндерін шырқады. Сол тілде өнер көрсетті. Әлемдік сахналардан келіп, дала сахнасын ерекше күйге бөлейтін Роза Тәжібайқызы расында ортасын гүлдендіріп жүруші еді. Көз көргендердің естелігі осы. Оның үстіндегі бірмейлі көйлегі, үкілі бөркі, қазақы сән мен салтанаттың бөлек үлгісіндей көптің жадында әлі де жатталып тұр. Әлгі әлем басшыларының назарын алғаш боп аударғаны да осы ұлттық киіммен қазақ қызының ғажаптығы еді. Өз естелігінде әскер басшылары дала қызғалдағына ғашық болдық деп мақтау айтатын дейді әнші. Талайды тамсандырған келбеттің де, дауыстың да ерекше күтімді қажет ететіні де айқын.
Айтпақшы, ән мен әсемдік бәйгесінің тәжінің қатар кейін аймаңдайлару Ұлыбританияда анықталған әлемнің әйгілі әйелдері атағын алған мега жұлдыз еді. Апаның барлық жағдайын жасап, мен алдан шығып өзім сол концерттерге жетектеп алып барып жүретінмін. Мен сарбала деп еркелетіп қоятын. Содан енді апаның мынау концертке өте жаталғандығы керемет. Мына концерт болатын уақыттан бұрын 8-9 сағат тамақ ішпейтін. Тоқ адам дейді, әнді жөнді айта алмайды. Елдің бәрін бізге де айтып отырады. Тоқ адам әнді жөнді айта алмайды. Қардың аштау болып сахнаға шықсаң, сол кезде өнің әдемі шығады деп отыратын. Ол кезде бұндай фонограмма плюс минус деген жоқ. Апа сол тірі дауысыменен кейбір кезеңдерде бір 2-3 концертке шейін қойып жүретін болатын. Киіктің үйірілген лағындай ойнақшып тәтті әндерге басуынай. Таулардан, өзендерден, мұхиттардан үнінің қыдырместен асуынай. Сәбит Мұқанов. Күміс көмей талант өзін қазақ деген халықтың еркесімін деп санайтын. Және онысы өтірге местеді. Өзі сүйген елі оны алақанында тербетті. Даусын аспанында шарықтатты. Бағланованы бұл өлшеусіз махаббатқа тек өнерімен ғана жауап қайырды деуге келмейді. Себебі Роза ел аралап жүріп, көзбен көріп, ішкен сезгенін мінберде де іркілмей айтты. Сахнада бұлбұлдай сайраған әнші белді белсенділердің алдында торғайдай шырылғақты. Они убивают в утробе целую нацию. Нацию убивает. На казахской территории там что? Семипалатинске. Полигон. Байконуре. Космодром. Барали. Яд. Как жить казахам? Я в тех местах была. Мне было очень тяжело. Когда нет глаза, когда нет неба, рождается нет неба. Нет на голове волос, нет руки. Ну как, нет ноги? Что это значит? Кого надо спросить? Кому надо говорить? До какой инстанции нужно дойти, чтобы услышали боль, горе? Әсем дауыс иесінің шапағаты түйіп көмегін көргендерде аз болған жоқ. Сөзімізге әншінің замандастары сондай-ақ өнер мен өмірдегі соңынан ерген көпшілік айтқан естеліктер дәлел. Ал алып шаһар Алматыдағы айрықша кешен Республика сарайының, яғни сол кездегі Ленин атындағы сарайдың салынуына да Роза Тәжібайқызы тікелей мұрындық болыпты. Мен қазір арманым жоқ десем болады. Тек елімнің халқының тыныштығын тілеймін. Ел болып, егеменді болып, еңсемізді енді көтергенде, оң жағымызды, сол жағымызды қарап, тәй-тәй басып келе жатқанымызда, Алла Тағалам, менің қалпымды сұмдықтан, аспаны ашып болып, елім, ата бабамның аңсап келген арманына жетіп отырмыз. Арманға жету оңай емес. Арманға жеткенде жақсылық та болады, жамандық та болады. Соның барлығын жеңіп алған егеменділіктің рахатын көрсе екен деймін халқым. Бір арманым сол. Менің мамам халықтың адамы. Мамам ән айтқан кезде даусы шыққан кезде не өзінде су сияқты сыңғырлайды, сондай сияқты даусы. Ол өте ерекше даусы болған мамада. Қазір енді уақыт өте келе, міне биыл анамыздың қайтқанына 11 жыл толыпты. Көп бірге өмір сүрген күндерді, кейбір сөздерін, кейбір қалжындаған, мақалдап тұрып сөйлеген сөздерін есімізге түсіріп бір күліп аламыз. Уақыт алыстаған сайын сағыныш та көбейеді. Әрбір айтқан сөздерінің мағынасын 10 жылдан кейін басқаша естісек, қазір енді жасың келген сайын ол сөздің мағынасын басқаша түсінесің. Ол да бір өмірдің тәрбиесі ма деп ойлаймын. Сойтқандай әкпеміз енді кеткенде мінекей
10 жылдан асып кетті. Енді Құдайға шүкір, әкпемізге барлық жерде де жаңағы еске алу, үлкен мәңгілік еске алу шаралары ұйымдастырылып жатыр. Соның бірі осыдан 2 жыл бұрын біздің мемлекеттік Қазақ концерт ұжымын Роза Бағланова атындағы Қазақ концерт өнер бірлестігі деп атады. Бұғымыз өте риза болдық. Бүткіл елге, бүткіл біздің министрлікке көп-көп рахмет айтқым келеді. Біне әкпеміз бір ғасыр жасқа толып отыр. Егер де көзі тірі болғанда 100 жасар еді. Әкпеміз мәңгі біздің есімізде. Әкпеміз Қазақтың бұлбұлы, Қазақтың аңызға айналған адамы Роза Бағланова. Әр уақытта да бүткіл Қазақтың есінде болады. Бағланова бүкіл өмірі бір ғасырдың тарихын толық сипаттайтын тұлға. Роза ұлттың үні, қазақ өнерінің жарқын көрінісі, биік белесі. Ол өз дәуірінде өзіне тиісті бағасын алды. Өзінен кейін де өзгелерге үлгі, жұртына мақтан болып келеді. Бұлбұл дауыс бұған әбден лайық. Себебі Қадыр Мырза айтпақшы, лайық емес адамға даңқ жоламайды. Қадірлі достарым, құрметтеріңізге өте үлкен рахмет. Менің байтақ отаным, ардақты менің Қазақстаным, менің халқым. Мен сіздерден садаға болайын. Мың қатте рахмет.